құртылса, жақынын табады деген сөз бар. Бүгінгі ел жұрттың баса ұрып, балтыры сыздаса, қасынан табылар қамқоршысы осы біз, дәрігерлер. Мінекей тағы да бір қиырдан суық хабар жетті. Енді Мария Григорьевна екеуміз науқасқа тез жетіп, дертке шипалық етпекпіз. Ауруханаға жатқызамыз. Мен сіздерге тапсырмай жақсылап қараңыздар. Екеуінің арасындағы кірпіш шешпеген. Айтан, не кешіп күтінші? Бірінші бригадта бір адам ауырып, соған барып, жолда машина тоқтап, келгеніміз осы. Балдар қалай, ұйықтады ма? Балдар ұйықтап қалған. Жаз басында Жоңғар өлкесі құлпырып кетеді. Дегеніме 6 жыл болды. Содан бері көп адамдармен кездестім. Арман мақсаттарын ұғып, сырларына қандым. Бұл адамдардың жан сұлулығы мені әрқашан таң қалдырады. Қуатбек Әсімбеков ақсақал биыл 70-те. Ол кісінің өмірден түйгені көп, сондықтан болар ақыл кеңес беріп, әңгіме айтудан жалықпайды. Жазғы жайылым. Қыс бойы алыс отырда жеке-жеке отырған шопандар енді арқалары кеңіп, бас қосқандарына қуанышты. Сонда да олар ең алдымен жұмысты ойлайды. Қой қырқу аянбай тер төгетін жауапты науқан. Фатима Түрігілгенова. Бұл әйелдің әрбір сөзінен, күлкісінен, қимылынан, мол ғайраттың есекенін анығын қарасың. Мұндай адамдардың ортасында жүруді бақыт санайсың.
Мен оларға қалайша бауыр басып кеткенімді өзімді аңғармай қалдым. Енді олардан ажырай алмайтынымды, осынау ғажап өлкеден еш қайда кетпейтінімді анық білемін.